Мен бүгін өмірімде бірінші рет басма шапкада киіп шығып едім, ешкім байқамай қалды, Аружанның жылағанын байқап көрдің бе? Жоқ, байқады ғой енді, бағдарлама басталмай тұрып байқаған сияқты, я. Шах Мырзаның бас киіміне бір ерекше қошемет соғып қойыңыздаршы, я. Иә, құрметті қатысушылар, көңіл күй жақсы ма, дайынбыз ба? Өйткені біздің негізгі мақсат үміткерлермен танысу. Иә, сонымен қатар кеше бағдарламаға сыймай талқыланбай кеткен өте маңызды бір мәселе бар. Ботаның үміткеріне не болды? Ара қатынастары қалай болып жатыр? Жалпы Ботаның да, Мұсаның да осы мәселеде айтарлары көп сияқты. Бүгін енді уақытты жеткізіп, соны айтқызуға тырысамыз. Сондықтан Ақбота енді алдын ала айта кетейін енді. Үміткер іздестіре бере аламыз, дұрыс қой, иә? Енді иә, бәріне түсінікті болған сияқты, бірақ неге таныстықтың тоқтағаны жайлы қазір біраздан кейін баяндап береді. Ал қазір біз шымылдық жабайық. Шымылдық жабылады, демек бізге бір үміткер келді. Кімді таңдап келді? Қателеспесем, Құндызға қазан қырғыш жіберіп жүрген бір жігіт бар еді. Қалай ойлайсың, сол жігіт келді ме, жоқ әлде ол жігіт осы студияда ма? Мен негізі кеше күні почему-то ойладым, сол қазан қырғыштар Жанғали ма берген деп, білмеймін неге екен. Ну, бөтен адам емес, өзіміздің адам секілді болып. Жанғали ма деп ойладым ба? Мүмкін қаһарман жіберіп жүрген шығар, қайдан білесің? Қаһарман ойы жетпейді оған. А так негізі үміткер маған келген секілді деп ойлаймын. Білмеймін. Енді бізде үміткер мүлдем қабылдамаған қатысушылар да бар. Ол мысалы Данияр. Мүлдем бірде бір рет қабылдамаған. Нұрдәулет, Қаһарман. Қаһарман, өзің не ойлайсың? Үміткер кімді таңдады бүгін? Ереке бар ғой тағы. Ерланда иә, қабылдаған жоқ үміткерді. Қазан жібергіште жібергеніне қарағанда Құндызға келген сияқты мен ойымша. Мүмкін. Иә, әбден мүмкін Құндызға келуі. Жанғали, бүгін сені таңдасашы? Әрине, бірінші өзіме қойып отыр, маған келді деген үміттемін. Саған келді деген үміттесің, иә? Басқа пікір жоқ сияқты, иә? Енді әдетте құрметті қатысушылар, біз қалай жасайтын едік, е? Жауабын экраннан көрейік деп айтушы едік. Бірақ бұл жолы емес. Бұл жолы емес. Өйткені жауабын экраннан көре алмаймыз белгілі бір себептермен. Тағы да сұрайын, жауабын экраннан көре алмаймыз. Демек үміткер кімге келді? Аида дейді. Мәссаған. Мерей демегендерге рахмет. Венера ғама. Жарайды. Ендеше құрметті көрермен, бүгін өзінің үміткерін қабылдайтын қатысушының есімі Қаһарман. Қаһарманда бір қуаныш, вау, маған алғашқы үміткер келді ау деген дүние жоқ. Әбден дайындалған сияқты ғой. Мен қайтып берейік сені. Үйреншікті дүние сияқты шықтыңыз ғой. Қаһарман? Енді бұлай тез келеді деп ойлаған жоқпын шыны керек. Өйткені менің кеше келгенім жана, мені зерттемей жатып, көрмей жатып, қандай екен білмей жатып, жалпы түр сипатымды ғана көріп қана келген сияқты үміткер. Әй, білмеймін Қаһарман, мен келіспеймін. Иә, осы уақыттың ішінде сенің мінезіңді де, жан дүниеңді де, енді толық болмаса да бір 30-40%-ға байқауға мүмкіндік берген сияқтысың. Танысу үшін толықтай жетеді деп ойлаймын мен жалпы. Жоқ әлде жаңа Құндыздың сөзі тиіп кетіп, бір ренжіп қалдыңыз ба? Құндыз негізі ашты сөйлейді, шаңғып сөйлейді, шаңғып алған жоқ. Құндызбен мен бұлай ренжісіп қалам деп ойлаған жоқпын. Барлығымен мен дос болып, жақсы болып араласқым келеді негізі. Қалай ойлайсың, ренжісіп қалдыңдар ма? Мен ешқандай ренішім жоқ. Сен ренжілмесің бе Құндыз Қаһарманға? Ренжілесің маған? Қатты айтпай қояйыншы, жоқ, ренжілемеспін. Бірдеңе айтайын дедім да, көңіліңізге тиіп қалып, мына жақта маған ренжіп қалып. Негізі ренжіген жоқпын, бәрі жақсы, бәрі керемет. Мен қуаныштымын кешегі оқиғадан кейін сізге үміткер келгенде, негізінде өте қуаныштымын. Тіліңді тістеп қалдың ғой. Кеше қандай оқиға болып еді, мен не істедіңіз, күлді, су құйып қойдыңыз ба ішіне? Енді гүлді алғаным сенің қолыңнан, ол сені сыйлағаным, құрметтегенім, иә, сенің көңіліңді қалдырмаймын мына жерде, гүліңді қабыл алып
жанагы ол сени кери кайтарып жибесе болмаса рактырсам, ол сени курметтемеген бул жерден, э? Сенин кандай шишимин кабылдасын да, мен саган үлкен курмет. Бир жагынан ол да дурус, мисалы олимпиадалык чемпиондорго да мисалы гүл табыстайт, формула 1-ди де жеңсе гүл табыстайт. Дурус кой, э? Жалпы я эркектерге де кейде гүл берилет негизинде, эгер бирок ол спорттук жеңиске жеткен кезде. Кичкене энди айырмашылыгы бар сыякты Шах мырза. Не кенже кас сен урсасың сондуктан Малика. Энди мен силастык деп айтып атсыз го кахарман. Билмейм мен силастык көрүп турган жок. Мешкайда эгер силастык болсо, Кундуз өзү барып сатып алып келип, ниеттенип осы кахарманга берейин деп сатып алып келсе, ол силастык ретинде алдың ғой, колуңду кайтармайын деген максатта. Ал бул жерде сул ашин сизди кекету, мухату максатында осы үстүндө турган гүлдү алып та бере салды. Бирок кахарман, караш кахарман айтып отур. Мен сол жерде көргенсиз сыякты болмай, гүлүңдү алып кет деп лактырып, мына жерде бәрі суу болып төгіліп жатканда не пайда еді? Жоқ, лактыру максаты емес. Мен тәрбиелігімді көрсеттім де, жарайды енді. Сенің ұятың бұған жіберсе, мен де қабылдай салайын онда деген сияқты болған сияқтысың ғой, иә? Жоқ, одан емес. Мен жалпы кешегі сезімді асығыстық танытып білдіріп, жаңағы көзде ұшқын пайда болса, оны бірден білдіруден не үшін кейінге қалдырдым? Өткені мен әрбіріңізбен ара қатынасты бастап, оны құртқым келмейді ең біріншіден. Яғни сезім деген ол кейін араласып қалуға өте жол беретін нәрсе емес. Ал достық деген ең бірінші мәселе бұл жерде. Барлығыңызбен дос болып араласқым келеді. Ал жобада барлығымыз бірге жүрміз. Егер сезім оянып жатса, мен оны кімге болсын жеткізем. Иә, жауапкершілікпен қараймын дейді ғой. Уф, арайлым не болып қалды? Құшып кете жаздың ғой. Бәрі жақсы ма? Кенже былайынан отырады да, менде көрінейші деп былайынан отырады. Сонымен құрметті көрермен, қазір қаһарманды келіп таңдап келген жанды біз танимыз ба? Бұрын бізде үміткер болды ма, жоқ әлде қатысушы болды ма, Малика? Кім біледі? Жауабы жарнамадан кейін, алыстамаңыз. Құрметті көрермен, бағдарламамыз бірден жаңа таныстықтан басталайын деп жатыр. Бұл жолы үміткердің таңдауы қаһарманға түсті. Қаһарман ортада. Қандай ару таңдап келді екен, қазір көретін боламыз. Иә, оны қазір көреміз. Қаһарман, өзіңнің жүрегің не деп тұр? Қандай қыз келді? Бір болжап көрші. Менің талғамда қыз болу деп ойлайсың. Демек, артық салмағы жоқ. Бойы ұзын. Ұзын. Шашының түсі қара. Қара дейді. Байқап көреміз ба? Ендеше қазір қаһарманның алғашқы үміткерін ортаға шақырамыз. Қош келдіңіз, жайғасыңыз, отырыңыз. Енді жаңағы айтқан үш критерийдің екеуіне сай келіп тұр, біреуіне сай келмей тұр. Қайсына сай келмейді деп ойлайсыз? Бойы қысқа сияқты. Жарайды, оны біраздан кейін көреміз. Танысайық сізбен. Мен есім Гүлназ болады. Өзім Алматы қаласында тұрамын, Қарасай әскер районында. Керемет. Жасыңыз қаншада? 18-де. Жасыңыз 18-де. Қандай керемет. Сенің жасың ша? 27-де. 27-де. Араларыңыз 9 жас. Енді білмеймін, негізі Алтай айтады қазір, атам қазақ, енді мүмкін болғанша жас қызды алуға тырысқан, енді ол еркектің жасының үлкендігі ешқандай мәселе болмау керек деп айтатын шығар, бірақ сен үшін қалай ол? Мен үшін өте жақсы. Сен үшін өте жақсы. Түсінікті, ешқандай кедергі жоқ демек. Жасыңыз 18-де. Сабақ оқисыз ба, жоқ әлде жұмыс жасайсыз ба? Жоқ, қазір жұмыс жасамаймын, тек қана сабақ. Бірақ қазір сабақ болып жатқан жоқ. Түсінікті. Қандай мамандық бойынша оқып жатсыз? Медицина. Медицина. Қандай керемет. Колледждің 4-ші курсы ма? Иә. Керемет. Әлі бөліндіңіз бе медицинаның ішінде қандай? Общий медсестра. Жалпы медбике мамандығын оқып жатыр екен. Өте қажетті мамандық. Керек кезде жаңағы уколын салып береді, дәріңді береді. Жақсы ғой, иә? Әрине. Жарайды. Неге қаһарман? Өзіне қарап қалған адам, артық әңгімесі жоқ. Өзінің күтімі жақсы деп айтайықшы, қарап қалған деген енді кішкене бір ерсілеу естіледі. Күтімі, өзі күтімін жақсы жасайтын, тап тұйнақтай киінетін, жаңағы ойланып, саралап сөйлейтін, артық сөзі жоқ жігіт. Сол үшін келдіңіз. Тем более мамаға да ұнаған екен. Сіздің анаңызға да ұнады. Керемет. Жалпы ата-анаңыздың хабары бар соған қарағанда. Отбасы жайлы айтып беріңізші. Отбасында төртеу, үлкені мен,
Екі сестренкам бар, бір інім бар. Керемет. Толық отбасындасыз? Иә, толық. Керемет. Барлықтарыңыз бірге тұрасыз? Бірге. Бірақ сабақ бойынша мен қалада тұрып жатырмын. Сабаққа жету ыңғайлы болу үшін. Жатақханада ма, жоқ әлде пәтер жалдап тұрасыз? Жоқ, пәтер жалдап тұрамыз қыздармен. Курстас қыздармен пәтер жалдап тұрамыз дейді. Енді оқу орнына жету ыңғайлы болу үшін. Енді Қаһарман, қыз маған келген жоқ, саған келді, сондықтан таныстықты бастай ғой. Сәлем. Саламатсыз ба? Келгеніне қуаныштымын. Енді қыз бала болғасын, бұндай шешім қабылдау негізі оңай емес. Мен сені қандай екенін деп қазір қандай ойда тұрмын білмеймін мен де. Жалпы қандай болсын, сен маған ұнайсың, ұнамайсың. Мен сені ең бірінші осы жерге келген үлкен қадамыңды бағалап, мен сырласу кафесіне міндетті түрде барам өзіммен. Бірден шешім шығарып қойды сонда. Мен оны үлкен бағалаймын, өткен алғашқы үміткерім. Қандай жағдай болсын, бұл үлкен қадам, қыз баласынан бойынан табылған үлкен қасиет бұл. Сол себепті қош келдің. Рахмет. Алматы қаласынанмын дедің, иә? Иә. Әке шешең де осы жақтық ма? Иә, осы жерде тұрып жатыр. Қай жерде туылған, тамырың қай жерден деп сұрап жатыр ғой. Осы Алматынікі. Алматы өңірінен. Соған қарағанда ұлы жүзсің. Жоқ, кіші жүз. А? Кіші жүз Адай. Кіші жүз Адай болсаңыз, онда тамырыңыз батыс жақтан болу керек қой. Иә, көбісі солай айтады, но мен Алматыда өсіп, Алматыдан прям не шыққаннан кейін өзім алматылықпын да. Жоқ, сізді айтып тұрған жоқ бұны. Сіздің әкеңіз мысалы. Мен ауылым жоқ. Бұрыннан Алматыда тұрамыз, в общем. Жоқ, негізі ол күлетін жағдай емес. Мен мысалы қазір қараймын да, біз кішкентай кезімізде мен 3-4 айға мысалы анам жаңағы нағашыларға апарып тастайтын ауылға. Сонда кәдімгідей ат үстінде 4 ай бойы күнге қарайып бір кәдімгі сондай ауылдың баласы болып шығатынбыз. Қазір мысалы менің өзімнің балам бар. Енді қандай ауыл қазір? Бәрі қалада. Әжесі де қалада, бәрі қалада енді, жан-жағы бәрі қалада. Сондықтан енді қазір енді кәдімгі ауыл көрмеген немерелер ұрпағы өсіп келді міне. Сен өзің жалпы ауылға барып тұрушы ма ең, жоқ әлде ауылда өстің бе? Мен ауылда өстім 20 жыл бойына. Ауылдың тірлігімен жалпы еңбек етіп деген сияқты қалаға сол 20-21 жасымда көштік. Енді этаж үйге осы Астанаға барғалы кеше көштім мен қоныс аударын. Жалпы Астанаға бір жыл болды жұмыс істеп жатқанмын. Сол кезден бастап этаж үйде тұрдым. Оған дейін жер үйдің тірлігімен өстік. Сен жалпы этаж үйдесің ба, әлде жер үйде тұрасың ба? Бұл да маңызды негізі. Мен ата-анам жер үйде тұрады, өзім қалада пәтер үйде тұрып жатырмын. Жалпы үй тірлігіне қалайсың? Үй тірлігіне шүкір жақсы. Жоқ, TikTok ішіп пысқан кезде түсіремін, но ондай не жоқ, зависим жоқ менде. Подписчик ешқандай нәрсе жоқ. Әлеуметтік желінің жаңағы құрбаны емеспін дейсің ғой енді. 5 минут сайын кіріп бақылап отыратын. Түсінікті, сондай пысық қыз екен. Менің анам осы эфирді көріп отыру керек қазір. Мен көрмей десем де көреді ол кісі. Жалпы мен анаммен тұрам. Қандай жағдай болсын, мен үйдің кішісімін. Жалпы әкешемнің қолында қалған адаммын. Әкем 2018 жылы өмірден озды. Анам менің қолымда. Қазір осы бағдарламаға келу мақсатымен ғана ол кісіні Елордада қалдырып кеттім. Алайда қай кезде де мен Алматыда тұрайын, алдағы уақытта қай қалада тұрмайын, менімен бірге тұрады. Яғни ең бірінші сол кісінің ризалығын алу менің жарымның басты мақсаты болу керек. Иә. Ол кісі риза болса, мен де ризамын ол жарыма. Сондықтан да сен осы тұрғысына қалай қарайсың жалпы? Анаммен тұруға, бірге тұруға, қолда келін болуға көз қарасың қалай? Ата енемен тұруға ма? Иә, иә. Қарсы емеспін. Толығымен келіндік міндетті атқаруға, басқа орамал тағу керек, сәлем салу керек, үйде бірінші болып ояну керек, үй іші оянғанша жаңағы таңғы ас пен ыстық шай дайын тұру керек деген сияқты дүниелер ғой, иә? Иә, әрине енді ол келіннің, әр келіннің келін болып түскендегі мақсаты ғой. Жалпы айтады ғой, үйде береке кіргізетін ол келін. Яғни келін жақсы болса, ол үйге қонақ та келеді, ол үйге туыс бауырда арылмайды.
Яғни, я, дұрыс айтасыздар, береке болады. Ал келін жаман болса, ол үйге жалпы қонақта келгісі келмейді қанша шақырғанмен. Дастарханы жайылып, келген кезде күліп қарсы алып, күліп шайын беріп, әр бір келген адам айналайын бақытты бол, қосағыммен қосағар деп кеткен тілегі қандай керемет болушы еді. Осы тілекке, осы тілек үшін қабағын түймей, жақсы қарсы алып, осы өткінші өмірдің керемет ләззатына, керемет мынау жаңағы не алатын, сауап алатын дүниені істесе, мен оған керемет болушы едім жалпы. Қошемет деп қояйық. Жоқ, негізі бұл жерге күлетін іштеңесі жоқ. Қаһарман өте маңызды дүниелерді сипаттап, саралап, қалай болу керектігін кәдімгі жіктеп берді. Мына жерде Құндыз айтып отыр да, сөзін жаттап келген бе, бір кәдімгі тілек айтып жатқандай болды деп. Сондай жігіт ол, енді не істейсің? Қарамаған өзіңнен көр. Жарайды енді. Жаңа айттыңыз, анама қарамаймын деп айтсам да қарайды бағдарламаны деп. Неге қарама деп айтасыз? Ол кісіге маңызды ғой. Ертең бірге тұратын болсаңыздар, қандай келін таңдайын деп жатыр балам деп. Ол кісіге бірінші орында тұр қазір бұл мәселе. Әрине, маңызды. Алайда ол нәрсеге емес. Мен анам жұртпен анау сөзге кеп қалама, біреумен ренжісіп қалама, бағдарламада сонда жағдай орын алып қалама деген сияқты жағдаймен көргісі келмейді жалпы. Көргісі келмесе де көреді, алайда соны уайымдайды. Мен үйтіп ұрысып, біреумен сөзге келгенімді қаламайды ол кісі. Енді ол өз қолыңызда ғой. Барынша сол кісі. Иә, қатысушылар сөз сұрап жатыр. Оны өте орынды айтып отыр ғой. Енді Құндыз тисе береді қайта-қайта. Келемен жейді кешегінде гүлі береді деген сияқты. Содан кейін енді көріп отырса, туыс туғандары, мамасы көріп отырса ұят болады ғой. Құндызға мына кісінің өзі ғой бірінші тисіп бастаған. Енді сол қазір екеуі былай ерегісіп жүр ғой, пока бір біріне тисіп деген сияқты. Кейін болашақта бір көре жатар шығар, бұйыртса, бір беті бері қарай қарағаннан кейін деп отырмын. Қош келдіңіз Гүлназ ғой, есіміңіз иә. Медицина ма сіздікі? Иә. Медицинада мен де Жезқазғанда анау терезеден қараған кезде, біз медицинада оқитын қыздар терезенің астына келіп темекі шегіп тұратын да өздері медицина болған кезде. Сіз қаншалықты негізі мән бересіз оқуыңызға, зиян бір не жоқ па әрекеттер? Нұрәлі, не айтып кеттің? Сұрақ қойып отырмын мен, өзім көзіммен. Нақты сұрақты қоясыз ба? Нақты сұрақ, зиянды әрекеттеріңіз бар ма? Медицинада оқып жүргенде. Зиянды жоқ, мен темекі ондайға жаман қараймын. Өзімнің де аллергиям бар деп айтсам да болады. Енді медицина болғаннан кейін болашақта біздерді емдейсіздер ғой сіздер. Сондықтан да қаншалықты медицина біліміне уақытыңызды барлығын арнайсыз, қаншалықты көңіл бөлесіз? Мысалы, қазіргі таңда таныстық жүріп жатса, одан кейін TikTok-ыңыз жаңа айтып жатсыз деген сияқты. Болашақта қаншама оқуларыңыз бар? Осылар бар ғой, тиісудің жөні өсе екен деп тиісе береді. Мен жалпы кішкене жұмсақтау қояйыншы осы сұрақты, қараңыз Гүлназ. Сіз жалпы арманыңыз осы медицина саласында кәдімгі үлкен маман болып, бір аурудың емін ойлап шығара алатын, немесе өте ауыр оталарды жасай алатын, сол әлемдегі саусақпен ғана санарлық бір мамандардың бірі болуды армандайсыз ба? Жоқ әлде сіздің негізгі мақсатыңыз сол жар болу, ана болу ма? Мен негізі медицинаны өзім таңдап түскен жоқпын, сол үшін қатты таңдайын деп айта алмаймын медицинаны. Сіз таңдап түскен жоқсыз, сіздің ата-анаңыздың ұсынысымен түскен сияқтысыз. Демек, сіз үшін отбасы бірінші орында тұрады, иә? Өйткені бұл өте маңызды. Бұл салада кәдімгі нәтижеге жетем десе, қаһарман өзің білесің ғой, иә? 24 сағат жаңағы кезекшілікке кетеді. Оның үстінде жаңағы медбике деген жұмысы өте ауыр, оны Құндыз да біледі, иә, мысалы. Мамасы да сол салада жұмыс істейді. Өте ауыр жұмысы. Және ол адамдар, ұстаздар мен дәрігерлер өзінің отбасы қамын емес, елдің қамын, науқастың қамын ойлап жүретін адамдар ғой. Сондықтан ертең отбасында түсіністік осы тараптан болмаса, қиын жағдайларға ұшырауларың мүмкін. Енді әрине орындайтыңыз, медицина саласы өте қиын сала. Алайда енді ол барлығы сенімділікке байланысты деп ойлаймын. Әуелі сөйлесек, сөйлесу барысында ары қарай өрбіп жатса жағдайын, қарай жатамыз. Бас сұрағым, жалпы ішімдікке, темекі шегуге көз қарасың, жалпы тұтынып көрдің бе, соны сұрағым келеді. Өткені мен осы уақытқа дейін ешқандай ішімдікті де, темекіні де, кальянның трубкасын да ұстап көрмеген адаммын. Сол себепті де менің жарымның ол нәрседен аулақ болғаны бірінші талабым. Осыған жауап бере кетсең. Қарсымын оған, иә. Түбегейлі қарсысыз, иә? Иә.
Жарыңыздың да қолданғанын қаламайсыз, өзіңіз де қолданбайсыз, жалпы ондай зиянды әдеттерден аулақ болған жөн дейсіз. Толығымен түбегейлі қарсымын дейді. Түбегейлі қарсы. Иә, қуаныштымын. Қош келдіңіз. Енді ол сұрақтың шымылдықтың артында жаудыра бергеннен көрісіп сөйлескеніміз орынды болады деп ойлаймын. Ашқың кеп тұрмашы шымылдықты? Әрине. Онда шымылдық ашылсын. Орындарыңыздан тұрыңыздар. Сіз бір критерийге сәйкес келмей қалған шашының түсі ғана екен. Бойы ұзын қыз. Иә? Енді TikTok-та көріп жүрген қыздар сияқты екен. Бір кейпеті, енді білмеймін, сөйлесу барысында. Ол қандай TikTok-та көріп жүрген қыз? Жақтырмай айттың ғой. Иә. Енді кішкене қазақиға жақын емес сияқты көрініп тұр. Білмеймін енді, ол менің өзімнің ойым, жеке пікірім. Көре сала. Ал сөйлесу барысында әр бір ақ деген аузынан сөз шыққанда белгілі болады деп ойлаймын. Өткені жүрек жақын деген ол қандай сонда? Камзол кимесе үстіне? Онда қазақилық жоқ деген сөз. Иә, сол. Енді қалай? Иә, шашы былай. Қалай? Өрліп, иә? Болмаса қате алып, түйіліп деген сияқты. Білмеймін, менше өте сүйкімді, тәрбиелі қазақтың қызын көріп отырмын. Жалпы несін айтып мен айтсам болады. Кенже, сен қазір ұрсасың ғой? Онда қазір тұра тұр. Кенже, ашулы. Менің ойымша, керісінше ол бас аман болса, шашы да өседі. Одан кейін оның шашын түсін өзгерту қиын емес қой, былай қарап тұрсаң. Барып бір сағатта, екі сағатта бойытта келеді. Егер қара шаш расында да саған ұнайтын болса, егер сен ұнататын болса, қыз сен үшін стараться ететін болады. Потом жаңа Нұрәлі айтып кетті ғой, темекі шегіп тұратынын не деген сияқты. Мен жалпы өзім де оқыдым, сондықтан олай қаралап қажет емес. Керісінше осындай медбикеде оқыған қыздарды тіптен жақсы тәрбие береді. Әрбір жаңағы науқасқа келген кезде күліп қарау керек, оларға ешқандай бір жаңағындай артық маникюр болмайды, макияж болмайды. Керісінше бір өте тәрбиелі қызды көріп отырмын, сен алай артық айтпағаның дұрыс болады деп ойлаймын. Жоқ, артық айтып отқан жоқ, мен түсінем. Динар, мен өзім білмеймін емес, мен көргем, мен өз көзіммен көргем. Шығып орыс қыздар болсын, қазақ қыздар болсын, басып аяды, темекі шегіп, менен темекі сұрап, мен темекі шекпеймін. Медицинада емес, басқа салада да болуы мүмкін. Ол бірақ 1% болуы мүмкін. Жарайды, сендер өздерің өз ара сырласу бөлмесіне барып сөйлесіп келесіздер ме? Не дейсің, Кенже? Жоқ, бас аман болса шаш өседі ғой деп бір тақыр бас қыз келіп отырғандай қылып айтты да бәрі. Енді айтып тұр ғой, шаш ұзын керек деп. Түр десе түрі бар, бой десе бой бар, әп әдемі сүйіп сүйкімді қыз келіп отыр. Просто жігіт қой тырнақ астынан кір іздеп отырған. Қыздың көзінше отырып құндыздікіндей деп қайта қайта өтпейтін әңгімесін пиқат етіп отыр. Қызды сыйласаңызшы кішкене. Сосын сізге сұрақ, жаңа үйіңіздегілер айтып отырған жоқ па, 9 жас үлкен ғой деген сияқты нелер болмай ма? Содан соң екінші сұрақ, сізге жаңағы екеуіңіз үйленіп жатсаңыздар, отбасы болғаннан кейін жаңа отағасы там бүгін манты жасайын деп едім десе, ол мантының ішінде мынандай болса, мына жеріме зиян, мынандай болса, мына жеріме зиян деп сөйтіп сөйлеп, ары қарай алып кететін жігіттер ұнай ма? Жалпы сіз сондай жігітке келіп отырсыз. Мынандай нәрсені, мысалы кішкентай нәрсені 2 сағат түсіндіретін. Бүгін өте күрделі сұрақтар күні ма? Мен білмеймін, сен маған неге мына жерде өштік алғанды, алайда мен саған сыртта бір кикілжіңге келдік па, әлде сөз таластырдық па, әлде ренішім бар ма, маған ашық айтсын. Өйткені білмеймін, мені бір бұрыннан танитын адам сияқты осы жерде зерттеп біліп, иә, келген үміткеріме де соны баяндап отырсын. Олай қателеспегенім жөн болар, менімен дұрысырақ таныссын деймін жалпы бүгінгі күннен бастап. Иә, бірден жауласпай дейсің ғой, иә? Жоқ, неге үйтемін мен, жауап бере кетейінші. Өйткені әр сөзге бір құндызды іле ала кетесің, кешегі аз болды ма деген сияқты. Өзіңе енді үміткер келіп отыр. Айдай қыз келіп отыр жалпы, соған қуанып таныстығыңа көңіл бөліп кішкене құндыз туралы айтпай қызды сыйлап сыйластық танытсаң екен деймін. Және мен орынды сұрақ қойдым, жас айырмашылығы дегендей, соған жауабымды білсем. Анасы жіберді деп айтты ғой, дұрыс қой, иә? Сізге кедергісі болмай ма кейінгі кезде? Жоқ, маған кедергі емес, наоборот, ол үлкен жас аралығы үлкен болған, ол жақсы деп ойлаймын өзім.
Сол? Мен былай қояйыншы сұрақты жаңағы ұрысқа көшпес бұрын. Я қазір ана жақ ұрсайын деп тұрған сияқты ғой. Қаһарман, саған жаңағы жалпы қыздың шашын бояуына қалай қарайсың сен өзің? Жалпы мен табиғи нәрсені жақсы көретін адаммын. Демек сен болашақ мысалы жарыңа табиғи шашыңның түсін өзгертпе. Қалай бар сол қалпыңды? Шашты қоя бер, шашты ол орнына келтіруге болады ғой. Мен анау қасын қырып тастап орынсыз болатын. Тағы не, өзінің жаңағы ерінің үлкейтіп алатын деген сияқты қазір шықты ғой енді. Жалпы Алла Тағала қалай жаратты, сол сұлулығымен қалса деймін әрбір қыз. Ал шаш қатты жаңағы қадалып қалған жер емес, е, жалпы. Шаш өз, шаш те, е. Бірақ шаш өріліп тұру сен үшін маңызды сияқты. Маңызды болғанда енді бұл қарындасым болып келеді біріншіден. Түсініп қарауға болады. Өткен 18-де қазір бәріне қызығып қарайды, көріп қарайды, сондықтан да я үйрететін нәрселер көп болмақ егерде алда сөйлесетін болса. Енді я сізге Гүлнәр сұрақ қойсақ, жалпы енді жігіт өте қазақи, сондай қазақи салт-дәстүр бойынша бала шағасын қасындағы жарын тәрбиелегісі келеді, көргісі келеді. Ертең мысалы сізге шашың өрулі жүрсін, мүмкін болғанша жабық жүрсін деген сияқты, мысалы киіміңізге, дене бітіміңізге ерекше түртіп айтам бұл жерді. Артық салмақ жинасаңыз, онда барда арықта деп айту мүмкін ертең. Осындай мысалы қадағалауға қалай қарайсыз өзіңіз? Негізі жаман қарамаймын. Ол жақсы ғой. Сол. Өте, өте. Қазір енді мен түсініп отырмын. Бірінші рет эфирге шығып, қобалжып отыр. Оның үстінде табиғаты өте ұяң қызға құсайды. Сондықтан енді қатты-қатты ашты-ашты сұрақтарды қоймаңдаршы өтініш. Басында білесіз бе, Шах Мырза, біздің Аружан 18 осылай кіріп келген кезде де, бірінші күн мысалы келген кезде дәл осылай отырған еді негізі жалпы. Мен білмеймін, 18 жасар қыздар осындай бола ма деймін де. Басында бір осылай ұялып сөйлемей мысалшы сондай болып отырды ғой. Негізі өзіңіздің мінезіңіз өмірде 18 жасар қыздардың эталоны дей алмаймын енді негізі. Енді екеуі бір-біріне ұқсап отыр ғой. Бірінші күні келген Аружан мен қазір Гүлназ бірдей отыр. Жалпы өмірде де осындай өте ұяң қызсыз ба, жоқ әлде сөйлейсіз бе, пысықтығыңыз бар ма? Сөйлеймін я, просто аша алмай жатырмын. Қобалжып отырсыз негізі жалпы. Бәсе? Бәсе? Түсінікті. Ақбота. Мен де Гүлназға сұрақ болып тұр. Кешегі гүл мәселесін айта кетсем, мен үшін бір үлкен сұрақ болып тұр. Кеше гүлді Құндыз берді. Ол гүлді мен ойлаған эфир үшін ала салды, бір сыйластық ретінде деп. Бірақ деген біз Алтай ағаның машинасымен қайтқан кезде ол гүлді прямо алдына алып, үйіне алып кетті, қаһарман. Және де менің ойымша бұрында ол стереотип былай болатын. Жігіт деген неге гүлді алады деп солай қарайтынмын. Бірақ деген мен қаһарманға қарап ойым өзгеріп жатыр. Шынымен де ол сыйластық қой. Эфир үшін ғана ала салған жоқ, оны ары қарата үйіне алып кетті де. Соған көзқарас қалай? Жақсы ма, жаман ба? Мен кешегі эфирді көрген жоқпын. Сол себепті мен ештеңе айта алмаймын. И араларында не бар екенін де мен білмеймін, сол үшін ештеңе айта алмаймын мен қазір. Иә, қандай араларында ештеңе жоқ, екеуі де кеше мойындады бұны. Ештеңе жоқ деді. Енді өздерінің сөздеріне сенсек. Ештеңе жоқтың дәлелі болсын деп Құндыз гүл сыйлады. Бір букет. Өзінің гүлі емес, біреудің гүлін сыйлады. Сыйластық болса, оны түсінуге болады ғой. Иә, мұны түсіністікпен қарап отырмын. Және менің байқағаным ол тек қана қаһарманның жақсы жағынан ғана таныдым. Ол эфир үшін ғана ойнап ала салмады, шынымен алып кетті. Сол себептен осыдан байқасаңыз болады жігіттің қандай шынайы барлық іс-әрекетіне шынымен қарайтынына, өтірік емес. Сол айтайын. Негізі өте қызық. Қаһарман жаңа ғана шымылдық жабық кезінде қалай болса да мен сырласу кафесіне барам деген сөзді айтқан еді. Бірақ қаһарман, менің ойымша қызбен танысқың келсе ғана, ұнаса ғана сырласу кафесіне барған жөн. Иә, әйтпесе артық уақытты кетірудің қажеті қанша? Бірақ қаһарманға қыз қатты ұнап қалуы әбден мүмкін. Шешімі қандай болады екен, жарнамадан кейін алыстамаңыз. Құрметті көрермен, бір болайық жобасының инстаграмдағы ресми парақшасында дауыс беру жалғасуда. Аружан жобада қалу керек пе, кету керек пе, дәл сіз шешесіз. 51 минут өтті, 2 сағат 9 минут уақыттарыңыз бар. Дауыстарыңызды беріңіздер. Аружанның жобада қалу қалмауын сіздер шешетін боласыздар. Дәл қазір ортамызда қаһарман және алғашқы үміткері Гүлназ отыр. Таныстықтарын жалғастырайық. Иә, Камила, рұқсат етсең, Гүлназға бір сұрақ қойғым келеді. Гүлназ, енді сенің бір ер азаматыңды, болашақ жарыңды елестеткен кезде бір
қойылатын бір талаптарың немесе бір сипатың бар шығар? Мысалы, сол бағанадан бері қаһарман қойып жатыр ғой талаптарың. Келін болу керек, үйді керек, шашын өру керек деген сияқты. Сенің бір талаптарың бар ма ер азаматқа деген? Ең бастысы жүрегінде иманы болса, тік мінезді болса. Қалай бар солай айтатын. Иә. И артық қылықсыз болса. Артық қылық деген не ол? Біреулер бар ғой, мысалы, көп сөйлейді, істемей қояды. А, айтқан сөзіне ісі сай келетін болса. Сіз нені кешіре алмайсыз өмірде? Мен өмірде түсініп қарауға тұрсам. Көп жағдай бар. Иә. Мысалы, өміріңізде сізді құрбыларыңыз, немесе достарыңыз жалпы сатқындық деген сезімді сезіндіңіз бе? Иә, бірақ оларға ренжімеймін. Ренжіген жоқсыз, кешірдіңіз. Я бірақ қатты араласпай кетем олармен. А, бірден араласуды тоқтатасыз. Түсінікті. Енді қаһарман, сенің талғамыңнан шықты ма? Қазір мысалы сырласу кафесіне барам деп шымылдық жабық кезде айтып қойдың. Бірақ енді қазір Гүлназды көргеннен кейін, түр сипатын, көзіне қарағаннан кейін, жалпы кафеге барып, біраз бір шыны шайды бөлісіп ішуге дайынсыңдар ма, жоқ па? Иә, мен сөзімде тұрамын. Ол айтып өткенімдей алғашқы үміткерім. Мені осындай кереметте өзінің несін жаңағы нетін қадамына кеп отыр, қадамын басып таңдап, ол үлкен мен үшін ерлік. Шыны керек мен оны бағалаймын. Міндетті түрде сырласу кафесіне барып, мен қазір былай сұрайыншы, бұл қадамды бағалау үшін ғана ма, жоқ әлде шынымен де Гүлназдың бойынан бір өзіңе жақын тартатын қасиеттерді көргендіктен бе? Мен енді кеше айтып өттім ғой, әрбір қыз баласы егер де маған бір сезімін білдіріп, болмаса маған қадам басса, оны мен үлкен құрметпен қараймын. Және ол саған ұнайды? Және ұнайды, оған мен кәдімгі жауапкершілік мен үшін ол. Шынымен айтайын. Жарайды, байқап көрейік. Онда қаһарман мен Гүлназдың сырласу кафесіне баратындары айдан анық. Сырласыңыздар, сөйлесіңіздер, өзара эфирде көпшіліктің алдында айтыла алмай жатқан әңгімелеріңізді айтыңыз. Біраздан кейін жауаптарыңызды аламыз деген үміттемін. Шығарып салайық ендеше. Алғашқы үміткерім, алғашқы үміткерім деп жатыр ғой қаһарман. Алғашқы, бірақ соңғысы болса керемет болатын еді. Мәссаған, рекорд деген осы, иә? Иә. Бірінші үміткерімен таныстығы жалғасып, үйлену тойына дейін ұласса, ол тарихта, жоба тарихында болмаған бір жағдай болайын деп тұр.